Алматыда алғаш рет түрік университеттерінің жәрмеңкесі өтті. Жамбыл Жабаев атындағы кітапханада ұйымдастырылған көрмеде бауырлас елдің жоғары оқу орындары өздерінің бағдарламаларын таныстырды. Онда келген қала жастары шетелдік білім ордалары туралы ақпар алды. Іс-шараның мақсаты екі ел жастарының білім алмасуына жағдай жасау. Өйткені біз бауырлас еліміз, мәдениетіміз ұқсас, дініміз бір. Ал біз мәдениет саласының қызметкерлері ретінде бұл бастаманы қолдауға міндеттіміз. Түркия мемлекетімен бірлесе жүзеге асырар жобаларымыз көп. Соның бірі кітапханалар жұмысын модернизациялау, яғни оқырмандарымызға аптасына 7 күн тәулік бойы есігіміз ашық болмақ. Айта кетейік, іс-шараға Түркия мемлекетінің Алматыдағы бас консулы Еврен Мудерисоглуның өзі қатысты. Көрерменнің шымылдығын ашқан құрметті мейман бұл жәрмеңке екі тараптың мәдени ынтымақтастығын арттыра түседі дейді. Мың сіз бізден бір шыжбы жартық деген бауырлас ағайын елімізде осындай бастамаларды жиі өткізуді жоспарлап отыр.